Қашықтықтан оқыту уақытты үнемдеуге, сабақ барысын ұтымды ұйымдастыруға, сонымен қатар оқушылармен қашықтықта тиімді қарым-қатынас жасауға көмектеседі. Google Classroom платформасының тиімділігі: білім алушылар код арқылы кез келген уақытта платформаға кіреді, тапсырманы орындайды, оны мұғалімге тексертеді, комментарий, кері байланыс алуына үлкен мүмкіндігі бар. Тапсырмаларды жариялау және жеке оқушыларға хабарландыру жазуға да мүмкіншілік қарастырылған. Білім алушылардың өз білімдерін тереңдетуге, толықтыруға мүмкіндігі басым. Opic kz сайтында электронды оқулықтар орналастырылған. Оқулықтар түрлі деңгейдегі мультимедиялық материалдармен қамтылған. Электрондық оқулық сан алуан тапсырмаларды қамтып, бірден білім алушыға өз жауабын дұрыс жауап нұсқасымен салыстырып тексеруге үлкен мүмкіндігі бар. Заманымыздың заңғар жазушысы Жүсіпбек Аймауытов: «Білімдінің қайнар көзі сарқылмайды. Білім жолында адамзат қандайлық зор табыстарға ие болса да, адамдар ізденуден, ақиқатты ашудан және танып білуден еш айнымайды», – деген екен. Ендеше, ұстаздар қауымы, біз де сол жолдан айнымайық.